Бүгін Қазақтың ғарышта бағындырған күні. Осыдан тура 32 жыл бұрын Тоқтар Әубәкіров Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін Байқоңырдан Союз ТМ-13 кемесімен ғарышқа аттанған. Бұл ел тарихындағы қуанышты күн еді. Өйткені Қазақ жерінде Байқоңырдың іргетасы қаланғаннан кейін 36 жылдан соң аспан әлемін бағындыратын тұңғыш қазақ табылды. Ал ол жерге оралғаннан кейін Назарбаев елімізде ғарыш агенттігі жұмыс істейтінін жариялап, сол күні елімізде ғарыш саласын игерудің жаңа белесі басталды. Сонымен Қазақстанды ғарыш саласының бүгінгі даму қарқыны қалай? Тілшіміз тарқатсын. Қазақтың ғарышқа сапары осылай басталды. 9 күн бойы ғаламшарды шарлаған Тоқтар Әубәкіров өзге ғарышкерлермен бірге биотехнология, металлургия, медицина салаларымен арал аймағы бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізген. Кеңес одағының батыры Қазақстан Республикасының халық қаһарманы сол күнді былай еске алды. Ракетаның ішінде отырғанда да мен бүкіл ойым қазақ үшін деп ойладым. Сонда менің командирім айтты, "Поехали" дегенде мен айттым, қазағым сен үшін отқа да, суға да бүгін дайынмын. Осылайша намысы қайраған батыр Тоқтар Қазақстанды ғарыш саласының дамуына жол ашып берді. Кейін Талғат Мұсабаев үш рет ғарыш әлемін бағындырды. Ал үшінші болып ғарышқа ұшқан Айдын Айымбетов Қазақстан атынан халықаралық экипаж құрамында ғарышта бағындырған тұңғыш ғарышкер ұшқыш болды. Осылайша дүркіреп тұрған Қазақстанды ғарыш саласының даму қарқыны соңғы жылдары саябырлап қалғандай. Қайбір жоғары технологиялық сала болсын, ондағы ең басты мәселе кадр мәселесі. 16 жылдан кейін ғарыш саласының даму жылдамдығы бәсеңсіп қалғанда кішкене біраз мамандардан айырылып қалды. Өйткені олар мынау шетелдің барып жұмысқа кетіп қалды. Мынау бірлескен шетелдің компанияларына жұмысқа жоғарыға айлыққа алып кетіп қалды. Бірақ құдайға шүкір бәрі кеткен жоқ. Қазір мынау үкіметтен тапсырыс алғаннан кейін сол мамандарды енді мүмкін болса қайтарамыз. Мамандардан бөлек Байқоңыр ғарыш айлағынан бұған дейін жылына 5 түрлі зымыран ұшырылса, қазір олардың саны 2 ғана. Өйткені Байқоңырды 2050 жылға дейін жалғалған Ресейдің де ғарыш саласы бәсеңдеп тұр. Оған саяси жағдай әсер етіп отыр. Соңғы кезде тіпті бірде бір жаңа зымыранды іске қоспаған. Кеңес үкіметі ыдырағаннан бері Ангара ракетасын қатарға қоя алмай келе жатқан көрінеді. Бұл жағынан ақыш көш бастап тұр. Ал сала ардагері алдағы 7-10 жылда Байқоңырды өзіміз игере алатындай жағдайға жетеміз деп отыр. Олардың негізгі стратегиялық жобасы Байқоңырдан кету. Сондықтан ерте ме, кеш пе, олар Байқоңырдан кетеді. Байқоңырда толық көлемде сақтау мүмкін емес. Оның бізге Қазақстанға қажеті жоқ. Байқоңыр кешенін сақтап қалу үшін өзіміз соған кірісуіміз керек. Ондай жұмыс Қазақстанда басталып жатыр. Мына ғылыми зерттеу жұмыстары басталды. Онда біз Қазақстанның өзінің ауыр емес, үлкен емес, орта ауырлық та емес, кіші ауырлық, үлкен емес кішкентай ғарыш аппараттарын ұшыратын зымырандың әзірлеу жұмыстарын бастап жатырмыз. Бүгінде елімізде спутниктердің үш тобы штаттық режимде жұмыс істейді. Қазақстан ғарыш сапары акционерлік қоғамы жерді қашықтан зондтау, ғарыш технологиясын дамыту, шетелдік компаниялармен бірлескен жобалар әзірлеу сияқты қызметтерді іске асырып келеді. Соның арқасында отандық жер серігі ел аумағынан заңсыз төгілген қоқыс, өрт, топан су сияқты зілзалаларды анықтап алдын ала ескеріп отырады. Гүлнәс Сайлауқызы, Шалқар Шуақбай, Атамекен Бизнес.